Ел тәуелсіздігінің 30 жылдық мерейтой құрметіне игілікті шаралар өз жалғасын табуда. Айтулы мерекеге орай Қазығұрт ауданындағы Қазығұрт Нұры шаруа қожалығы еңбегінің жемісін елге тарту етпек. Жеке кәсіпкер базар нарығынан төмен бағада Нұр-Сұлтан қаласының тұрғындарына 30 тонна қызанақ сатуға бел буып отыр. Қазығұртта биыл 164,38 гектар жерге жылыжай салынды. Шаруалар одан нәсіп еткен өнімін алып, жаңа бастаманы пайдалы кәсіпке айналдырып үлгерген. Ендігі мақсат баға тұрақтылығын қалыптастыру. Осындай мәселені шешу үшін ауыл кәсіпкері Серік Орманов жерлестеріне жеңілдік жасады. Қазығұрт Нұры жауапкершілігі шектеулі серіктестік. Бұл жерде жалпы көлемі 3 гектар жылыжайымыз, 2 гектар 80 соттығында қызанақ, 20 сотқа қияр егілген. Қызанақтарымыз көбінесе осы Қазақстанның ішіне жіберіп отырамыз. Тәуелсіздігіміздің 30 жылдығына орай қазіргі теріліп отқан қызанағымызды Нұр-Сұлтан қаласына, Нұр-Сұлтан тұрғындарына қызанағымызды жібермекшіміз. Бұл жылжайдағы қызанақтың сорты өзгеше. Әр түбі 10 келіге жақын өнім береді. Серіктестік жиын терім кезінде 50-ге тарта адамды жұмыспен қамтып отыр. Солардың бірі көршілес Қарабау ауылының тұрғыны Айдана Асан. Біз осы жерге Қазығұрт Нұры жылыжайына келіп, жұмыс жасап жатқан жайымыз бар. Ата-анамызға ешқандай салмақ салмай, өз ырыс несібемізді осы жерден тауып жүрген жайымыз бар. Осы жерде жұмыс жасап жатқанымызға бір жылдың көлемі болды. Бұл өнімдерді кішкентайынан бастап өсіріп, осындай халге жеткізіп, қазір өнімдерін жинап жатырмыз. Бейбіт заманның мүмкіндігін пайдаланған кәсіпкер 3 гектар жерге жылжай салып, қысы жазы елді көкөніспен қамтып отыр. Артылған өнімді көршілес өңірлерге апарып сатуда. Қазығұрт ауданынан Аскен Скандар, Нұржан Ақжолов, жаңалықтар.